елімізде соңғы 5 жылда жетпіс бес мың жол көлігі оқиғасы тіркелген салдарынан жүз мыңға жуық адам зардап шекті бұл туралы бас прокуратураның үйлестіру кеңесі отырысында айтылды апаттардың төрттен біріне себеп жылдамдықты асыру жыл басынан бері екі жол көлігі оқиғасы болған жүз бес адам түрлі жарақат алып қырық жолаушы көз жұмды жиында өңір әкімдеріне министрліктермен бірлесіп қосымша жаяу жүргіншілер өткелдерін салуды пысықтау жол белгілерін орнату мен құқық бұзушылықты тіркейтін автомат камералар желісін кеңейтуді қамтамасыз ету ұсынылды сонымен қатар оқушылар үшін қауіпсіз орта құруға ерекше назар аударылмақ ережелерді өрескел және бірнеше рет бұзған үшін жауапкершілікті қатаңдатуды көздейтін әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы қазақстан республикасының кодексіне түзетулер енгізу мәселесі де көтерілді уважаемые коллеги глава государства мемлекет басшысының тапсырмаларын іске асыру шеңберінде жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде кешенді шаралар қабылдауға жет көлік жүргізу тәртібін бірлесіп арттыру кез келген құқық бұзушылыққа нөлдік төзімділік қағидатын сақтау